Kur'an'da jatka aytkan Aktobelik Umraga joldama aldı. Sondayak 4 otbasına pätir berildi. Kasiyette Kadir tünge meşitke jiyılgan jamaat osunday iyi istердин куәсі болды. Мың айдан да кайырла Кадир түнін бірге өткізуге келген мұсылман қауымы мешітте ауыз ашып сәресін де сол жерден бекітті. Облыс орталығындағы Нұрғасыр мешітіне қасиетті түнді өткізу үшін жиналған жамағаттың санында шек болмады. Жиылғандарды аймақ басшысы мүбәрәк түнмен құттықтап, ыстық лебізін жеткізді. Әрбір Аллаға құлшылық етіп, жақсылығын ойлаған, жүректе жылдығы бар, жылалыққа бір лебі байласқа тарата білетін әрбір қазақтың баласына қадір түнде періштелер жақсылығын білетін шығар. Мына жерде отырған бауырларымыз сондай ізеттілікпен сондай ниетпен, сондай үлкен жүрекпен жүре алатын азаматтар ғой деп ойлаймын. Ол солай болды да, болашақта солай болады да. Осындай мемлекет қана мықты болады. Осындай мемлекеттің бірлігі ғана мықты болады. Діни қызметкерлер де бұл түнге ерекше дайындалған. Алдымен Құранды жатқа оқыған ақтөбеліктерді марапаттап, жүлделерін табыстады. Үшінші орынға 150, екінші орынға 200 мың теңге сыйақы. Ал бірінші орын алған ақтөбелік Умраға жолдама алды. Бұдан бөлек қасиетті түнде қайырымдылық шаралары жасалды. Бұл күні 4 бірдей отбасы су жаңа баспананың иесі атанды. Шағын топ Жарқын жүрек деген отбасылық қайырымдылық тобынан шағын біздің жанұя болған. Бүгінгі күнге дейін біз 5 жанұяға көпбалалы ата-аналарға үй сыйладық. Ал енді міне бүгін Аллаһтың ризалығы бойынша тағы да 4 отбасыға пәтер бере алып отырмыз. Жарқын жүрек бұл қайырымдылық достықтар тобы. Жарқын жүрек қайырымды қонына рахмет айтам. Алғысым шексіз. Және де Ғазиза ханымға, оның жолдасына рахмет айтам. Отбасы аман болсын, дендері сау болсын, ауырмасын. Осындай отбасы баспана алып отқаныма рахмет. Алғысым шексіз. Шыны керек, мен күткен жоқпын бұны. Пәтер жалдап тұрамыз. Күйім ауырып қалды, инвалид. Соған қайырымды жандар көмектесіп, Алла разы болсын. Аяқ асты ешкім күткен жоқ болай болатын. Аяқ асты осындай қуанышқа, қуанышты болып жатыр. Хабар келді, аяқ асты. Бәріне рахмет айтамын. Бұл түнгі құлшылықтың 83 жылға теңгелетін білмейтін мұсылман кемдеген болар. Сол үшін де жылына бірақ берілетін ұлы мүмкіндікті мұсылман қауымы құр жіберіп алмауға тырысады. Рамазан айы басталғалы бері Қазақстан мұсылман діни басқармасының зекет және қайырымдылық қорының тапсырмасына орай 30 күнде 30 баспана деген жоспарлаған болатын. Соған сәйкес осы Рамазан айының алғашқы аптасында біз Мұғалжар ауданы Жем қаласында бір баспана табыс еткен болатынбыз. Міне соның бүгін жалғасын тауып, 3 баспана Жарқын жүрек қорымен бірлесіп осы облыстық мешітімізде өткізіп отырмыз. Алла қаласа, бұл қайырымдылық шарасы алдағы уақытта жалғасады. Алланың үйі мешітте бас қосқандар алақан жайып, Алладан дұға тіледі. Маңдайын сәждеге тигізіп, таң рауанда батқанша құлшылығын жалғастырды. Уағыз насихат тыңдады. Райгүлен Шыбай, Самат Қалекенов, Руслан Гилтаев, Ақтөбе телеарнасы.